саламатсыздар ма құрметті дәріс тыңдаушылары дәрісті одан әрі жалғастырайық өткен дәрістің тақырыптары біз ажж жақырыл кезеңдері техникалық ұсыныс эскиздік жоба техникалық жоба және жұмыс жобасы жайында айтқан болатынбыз бүгін талқылайтын бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз дәріс жоспары жұмыс ә, сызу жұмыстарын автоматтандыру параметрлеу дизайнды яғни жобаны автоматтандыру жүйелеріндегі параметрлер параметрлік модельдердің шектеулері жайында айтамыз сызу, сызу жұмыстарын автоматтандыру ажы ның ажырамас бөлігі көп жағдайда сызбалар мен техникалық құжаттаманы алу жүйесі болып табылады ол үшін сызба жұмыстарына бағытталған арнайы графикалық редакторлар қолданылады көп жағдайда энергетиканың ыыы жылу энергетикасы электр энергетикасы болсын техникалық объектілердің сызбалық жұмыстары аутокат бағдарламасында орындалады сондықтан болашақта мысалдар ұм, осы жүйе үшін қарастырылады негізінде автокаттан басқа ыыы басқа да бағдарламалық жүйелер бар ұм, оны біз кейінгі тақырыптарда қарастыратын боламыз компьютерде сызбалар жасау дизайнның уақыты мен күрделігін азайтуға жобалардың сапасы мен дәлдігін арттыруға мүмкіндік береді компьютерде жеке сызбаны жасаудың күрделігі әдетте і ә, сызу құралдармен жасалғаннан бір жарым екі есе жоғары жұмыс тиімділігін арттыруға келесі жағдайлар қол жеткізуге болады компьютердің көмегімен мәтін люк сияқты жеке көп уақытты қажет ететін элементтердің суреті өлшемдерді автоматты түрде орналастыру сызбада көшіруге болатын бірдей фрагменттерді қайталау басқа сызбалардан дайын фрагменттерді пайдалану сызбаны өңдеу кезінде өзгермейтін бөліктерді сызу қажет емес сызбаларды құруда автоматтандыру құралдарын пайдалану кезінде жұмыс тиімділігінің оңдаған және жүздеген есе артуына қол жеткізіледі сызба жұмыстарын автоматтандыру параметрлеу немесе бағдарламалау арқылы жүзеге асырылуы мүмкін ендігі параметрлеу дегеніміз не екендігіне тоқтала кетейік параметрлеу бұл элементтердің өлшемдермен өзара орналасуы символдық параметрлермен сипатталатын сызбалар жасау бұл типтегі бөлшектер тобының параметрленген сызбасы күрделі бөлік деп аталады содан кейін күрделі бөлікті оның нақты өлшемдерін көрсете отырып сызбаларға салуға болады бағдарламалау кезінде сызбаның құрылысы графикалық режимде емес арнайы тілде бағдарламаны көмегімен сипатталады бағдарламалау сонымен қатар бірдей типтегі, типтегі сызбалар тобын құруға мүмкіндік береді бірақ параметрленген сызбалардың айырмашылығы ол әртүрлі дизайн нұсқаларын құрудың кең мүмкіндік ее пайдаланушыларға Падал, компьютерде сызбалар жасау әдістері туралы түсінік қажет емес екені анық конструкторлар қолданылатын графикалық редактор туралы жақсы білімге ие болу қажет әзірлеушілер яғни жоба дайындаушылар графикалық редакторларды қолданумен қатар бағдарламалауды сызуды автоматтандыру әдістерін және ажжны құруды білу қажет яғни бұл жерде тек қана сызба ғана емес ол сызбаларды ә, автоматтандыру ә, жүзеге асыра ә, білу қажет бұл жерде тек қана автокат емес одан да басқа күрделірек бағдарламаларды қолдана аламыз негізінде ажж да бағдарламалар үш санатқа бөлінеді күрделі орташа және де жеңіл осы жеңіл түріне автокат жатқызылады бөлшекті жүктеу үшін олардың маңыздылығына сәйкес тізімделген келесі белгілер қолданылады геометриялық пішін параметрлік белгі бөліктің пішіні немесе оның атауы мысалы енді білік, тісті доңғалақ тағы да басқалары стандарттарға сәйкес әр бөлікке алты таңбалы нөмір жүк, жүктеуіш берілуі мүмкін оның құрылымы біртінші бірде суретте көрсетілген әдетте бір классификаторы бар бөлшектер тобының сызбалары параметрленеді кешенді бөлшек кәдімгі сызба ретінде жасалынады бірақ өлшемдер параметрлер үшін қолданатын жүйеде анықталған ережелер сәйкес сипатталады мысалы өлшемдерді математикалық формулалар немесе айнымалылар түрінде беруге болады егер бөлікте бірнеше орындау нұсқалары мүмкін болса кешенді бөліктегі жеке, ә, жеке элементтердің болуы және өзара орналасуы арнайы параметрлердің көмегімен орнатылады және өлшемдерге байланысты қойылады ендігі тақырып дизайнды автоматтандыру жүйелеріндегі параметрлеу өнім заманауи жобалаудың логикасына сәйкес графикалық объектілердің параметрлік модельдерін қалыптастыру жаңадан жобаланған өнімдердің сызбаларын құру қажет мұндай модельдерді құру тиісті сызбаларды құру бағдарламалауын алдын ала құру арқылы немесе жобалаушының объектіні интерактивті құру процесінде бұрын қалыптасқан графикалық бейнесі ретінде қажетті уақытта жүзеге асырылуы мүмкін қазіргі заманғы ажж параметр модельдерді құру үшін екі өлшемді және үш өлшемді модельдер қолданылады біз білеміз автокатта жалпы екі өлшемді 2 д немесе 3 д өлшемді модельдер бар екі өлшемді жүйелерде позициялық топологиялық және құрылымдық модельдерді ажыратуға болады ал үш өлшемді жүйелерде бөлшектер мен құрастыру құрылымдарының беттік және қатты күйдегі модельдері кеңінен қолданылады Параметр модельдердің шектеулерін тоқтала кетейік кез келген түрдегі параметрлік модельдерді құру кезінде енгізілген ең, шектеулер үлкен әсер ететіні анықталды шектеулер өлшемді топологиялық функционалды логикалық ал сызбалар үшін скд болу мүм, скд мүм, мүмкін топологиялық шектеулерді қолдану өшемдік скд яғни оның жаңағы белгілі бір ә, шарттары. Ошемдік өлшемдік және функционалдық шектеулердің жалпы санын азайтады ал логикалық шектеулер басқа да параметрің мәндеріне байланысты жеке пішін параметрнің мәніне шектеулер қояды шектеулердің толық жүйесі жобаланған өнімнің формасын анықтайды модель нұсқаларын өзгерту және құру мақсатында шектеулер жүйесін өңдеудің көптеген тәсілдері бар Олар алгебралық сызықтық емес теңдеулердің шешудің сандық және символдық әдістері предикативті логикалық тәсілдер сондай ақ графиктерді қолданатын аналитикалық тәсілдер жатады жүргізілген зерттеулер екі d конструкторлық аж әзірлеудің маңызды бақтарының бірі аналитикалық синтетикалық әдіске негізілген параметрлі жүйелерді жи, ә, атап айтқанда жүйелерді дәйекті параметрлердің үм, жүйелерін құры болып анықталады жалпы аналитикалық син, ә, синтетикалық параметрлі әдістері бірнеше санатқа бөлінеді объектілердің графикалық сипаттамасын д параметрлеу екі өлшемді модельдердің торлы топологиялық көрінісі шектеулерді өңдеудің графикалық әдісі осымен бүгінгі дәріс аяқталды назар аударғандарыңыз рахмет келесі дәрісте біз мынадай дәрі сұрақтарды қарастыратын боламыз қазіргі ә, ажж ға шолу яғни қазіргі автоматтандырылған жобалау жүйелеріне шолу мақсаты және де негізгі ішкі жүйесіне ә, тоқтала кетеміз тыңдағандарыңыз үшін рахмет сау болыңыздар